Assalamu alaikum, sizlerimen Almas Akın, kayırlı kün, den sağlıklarınızı yaşamalı sen ba, kalaysızlar, bugün bizde kezekte aşık efir, takırıp, asqazan ауруының психосоматикасы. Eğer sizde asqazan ауырған болса, немесе ауырып жатқан болса, onda bu sabah, bugünkü aşık sabahımız, efirimiz sizge. Bir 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 3 4 5 dausumda tekserip koysanızlar dausum jakşı batır ma 1 3 4 5 amansız ba eger de tanıstarınız bolsa dostlarınız bolsa asqazan ağrı jürgen işi ağrı jürgen ya osu bugünkü sabahtı dal kazır mına jerde podlitsa degenді basıp jürüp koysanızlar boladı ütkeni bugün biz pratika jasaymız pratika barısında biz asqazan ауруының түп себебін анықтап трансформациялаймыз. Ол кісілер немесе сіз параллельді өзіңіздің асқазан ауруыңыздың түп себебін анықтап трансформациялауыңызға болады. Осындай үлкен мүмкіндік бар. Окей? Және мүмкін осы эфирге түсіп қалып, өзіңіздің бір асқазан ауруыңызды трансформациялап көрерсіз. Сіздермен Алмас Ақын, рухани ұстаз, психосоматолог практик, 14 жылдық тәжірибесі бар. Қаржыгер экономист, кәсіпкер, инфокәсіпкер және рухани жаңару өзін-өзін үздіксіз дамыту орталықтың президенті боламын. Бізде қазір 14 мемлекеттен шәкіртіміз бар, 3 онлайн курсымыз бар. Жалпы шәкірт саны 8 мыңнан асты. 2017-тен бері осы онлайн режимде курстарымыз бар. Негізі 2009-дан бері ұстазбын. Қысқаша өзім жайлы мәлімет, өйткені жаңадан қосылып жатқандар бар екен. Ендеше бисмилла деп бастайық. Оған дейін әлде де кеш емес, асқазаны іші ауырып жүрген достарыңыз болса, немесе жалпы ауырып жүрген достарыңыз болса, осы эфирді міндетті түрде жіберулеріңізді сұраймын. Мейлі асқазан ауру болсын, басқа ауру болсын, ол адам да қазір практика барысында параллельді жұмыс жасауына болады. Түсіндіре алдым ба? Ендеше кімнің қай жері ауырып жатыр? Бүгін тақырып бізде асқазан. Асқазанға байланысты проблема кімде бар? Жазсаңыздар. Бүгін біз асқазанның психосоматикасын қарастырамыз. Мен де деді. Ішім ауырып жатады деді. Аха. Өтпен проблема деді. Аха. Асқазанның психосоматикасы. Мына жерде психосоматикасы қойдым. Және мына нөмірге хабарлассаңыздар болады. Қазір емес, өзім айтам. Менде де қазір ауырады дейді. 13 жасар балам да бар. Окей. Жалпы асқазан дегеніміз бұл қандай орган? Бұл қорыту органы. Иә? Сырттан келген тағамды өтеді, тамақтан өтеді, өңештен өтеді, ішектермен өтіп асқазанға барады. Су барады. Тамақ барады, тағы басқа. Асқазан соның барлығын не істейді? Өңдейді, қорытады, сөйтіп жан жаққа таратады. Яғни сырттан келген ресурсты ішкі ресурсқа айналдырады. Дұрыс па? Кешірім сұрайын. Сырттан келген ресурсты ішкі ресурсқа айналдырып, сөйтіп ол бізге энергия береді. Ендеше, егер де адам бұл жалпы
ортақ психосоматикасы. Дегенмен де әр адамның жеке өзінің көзқарасына, өміріне сәйкес ол өзгеріп отырады. Сонымен, егер де адам қандай да бір бірінші адамды, қандай да бір ситуацияны, екінші қандай да бір сыртқы ақпаратты қабылдай алмаса, бірінші, екінші өңдей алмаса, бір идеяны ма, ақпаратты ма, адамды ма, адамның бір мінезін ба, я, мысалы, жаңадан солтүстіктен оңтүстікке немесе оңтүстіктен солтүстікке келін болып түседі, сол кезде ол жердің дәстүрін, менталитетін өңдей алмайды, қабылдай алмайды, қорыта алмайды, сол кезде де іші асқазан ауыру мүмкін. Немесе қатты үрейленсе, қорықса, я, сол қабылдай алмағаннан не болады ертең деген секілді. Қорыта алмаса ситуацияны, адамды, идеяны, ақпаратты өңдей алмаса, сол кезде сол конфликт, ішкі конфликт асқазанға жиналады да, асқазанның қызметі бұзылу арқылы оның түйсігі оған белгі береді. Сен соңғы уақыттары мына нәрсеге фокусты аудар, осы нәрсені өңде, осы нәрсені жөнде, осы нәрсені қорт, бір шешімге кел, осы нәрсені шеш деген секілді белгі береді. Түсіндіре алдың ба? Вот. Былтыр менде асқазанмен проблема болды. Сөйтіп барып емделдім. Физиологиялық тұрғыда емделдім. Плюс-минус 300 мыңдай шығын кетті. Сөйтіп параллелді психосоматикасын анықтадым. Не үшін менде асқазан ауырып жатыр? Сөйтсем, студент кезімде мен қорққан екемін. Студент кезімде мен бірінші қорққамын. Оқуым қалай болады, қалай оқимын. Өйткені Алматыда мен жалғыз болдым. Туыс, былайша айтқанда, негізгі тікелей туысқандар болған жоқ. Нағашыларым болды. Бәріміз сол квартира жалдап тұрдық. Бірінші рет Алматыдамын. Сол кезде қатты қорқамын. Бүкіл фокусты жаңа сабаққа қойып, оқуға қойып, төлемақыны қалай төлейміз деген секілді. Бұл бірінші, екінші себеп, сол кездегі жаңа жерді, жаңа ортаны қабылдау қиын болды, қорыта алмадым. Мысалы, ауылдан өскен мен қалаға келген кезде қаланың менталитетін қабылдау қиын болды. Мысалы, біз жақта көке дейді, мұнда тәте дейді. Біз жақта тәтені, мұнда әпшені айтады екен де. Біз жақтағы әпшені мұнда тәте дейді екен. А біз жақта тәтені көкен айтады, ер адамды айтады да. Сондай нәрсе болды, сосын жаңағы ашық киіну, ашық-шашық киіну да, соны мен қабылдай алмадым, қорыта алмадым. Сондай әр түрлі, менде әр түрлі наным сенімдер қасарысты ішкі жан дүнием. То есть проблема Алматыда емес, проблема менің жан дүниемде болып жатыр. Сөйтіп асқазан арқылы маған сол кезде негізі ауырған, студент кезімде ауырған, бірақ оған мән берген жоқпын. Кейін осы былтыр шықты, қайтадан шықты. Соны өңдеп трансформациялағаннан кейін, құдайға шүкір, жеңілдеді. Сөйтіп жаймен, менде гастрит болып шықты, айтпақшы. Қателеспесем, я гастрит па, или язва ма, есімде жоқ. Әйтеуір емделді, құдайға шүкір, емделді. Окей. Сонымен асқазанның психосоматикасы осы. Егер де біз бір нәрсені қорыта алмасақ, өңдей алмасақ, өндіре алмасақ, я, іштей бір қатты өкініш болса, қорқыныш болса, үрей болса, адамға, ситуацияға, ақпаратқа, идеяға байланысты, онда ішіміз асқазанымызға байланысты белгі аламыз. Окей, енді қазір мына нөмірге хабарласып, төменде көрсетіп қойдым. 8702-408 нана деген нөмірге қазір хабарласып, өзіңіздің сұрағыңызды қойылсаңыз болады.
Кімнің асқазаны ауырып жүр? Қазір маған тікелей хабарласып, менімен ауруыңыздың түп себебін анықтап трансформацияласаңыз болады иншалла. Бірінші хабарласу. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Қайырлы күн сізге. Мен Құлсары қаласынан хабарласып тұр едім. Тамаша, Сіз Құлсарыға қазір дұғай сәлем. прямой эфирді қарап отыр едім. Аяқ астынан көріп қалдым. Как раз менде асқазан ауру көп жылдар бойы. Неше жыл болды асқазан ауырып жүргеніңізге? Есімде жоқ, сол 20-25 жыл болған шығар деп ойлаймын. Да. Көп жылдар бойы асқазан ауру. Жасың нешеде қазір? Жасым 38-де. Окей. Емделіп көрдіңіз ба? Емделіп жүрсіз ба? Емделдім, иә, бәрін емделдім. Гастрит деді. Сол қыз бала кезімнен болды менде. Гастрит. Ташкентке барғанда да сол гастрит деді. Әлі де ауырып келеді. Компанияның дәрілерін ішемін. Бәрібір де өзім бар сияқты, соның психосоматикасы бар сияқты деп ойлаймын. Или қабылдай алмаймын ба бірдеңені. Жақсы, атыңыз кім? Атым Динара. Динара ханым, окей. Мхм. Жақсы, онда жасап сізге көрейік. Бірінші рет түсіп тұрмын негізі, көптен түсе алмайтын едім. Қазір сол бүгін жұма, әрі өзім ниет етіп сразу терең демалып бісміллә деп бастап Жақсы. бір неден түсіп тұрмын. Жақсы. Қуаныштымын сізге прямой қатысып отқаныма да. Тамаша. Окей, онда көз жұмамыз. Концентрация іште, жан дүниеміз, ішкі жан, жан дүниемізде болсын. Терең мұнымен дем аламыз, жаймен дем шығарамыз ауызбен. Еркін, асықпай дем алып дем шығарамыз. Фокусты демге қоямыз. Дем алып жатырмын, шығарып жатырмын. Дем алып шығарған сайын ойым босап жатыр, тәнім босап жатыр. Я, ойша. Асықпаймыз, асықпай. Жай, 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 жайырақ дем аламыз. Просто, просто. Жай. Супер. Енді қазір асқазаныңызда гастрит дедіңіз ғой, сол гастритті елестетіп көрсеңіз, сол асқазан ауруыңызды елестетіп көрсеңіз, ол не затқа ұқсайды, түрі, түсі, образ? Ол бір дөңгелек тас сияқты, иә, іші қызыл қызыл болып тұр, ортасы шеттері аппақ болып тұр, үлкендеу тас кәдімгідей. Үлкен, қанша салмағы, қандай? Салмағы бір 2-3 килограммдай шығады. Қатты ма? Орташа. Орташа. Ондай қатты да емес, ондай жұмсақ та емес. Жан жақтары бос, иә, ана ақ жерлер, қызыл жері тастай қатты. Жақсы. Окей. Қандай сезім тудырып жатыр? Менде ме қазір? Иә, асқазан ауырған кезде немесе жаңа тасқа қараған кезде. Менде жауырынымнан шаншыл береді сол кезде. Арт Жауырын? жағынан. Иә. Оң жақ, сол жақ? Сол жақ. Сол жақтан ба? Окей. Асқазан ауырған кезде не сезінесіз? Асқазан ауырғанда ма? Иә. Ауыр сезінемін өзім, былай басқа нәрсе ойлап көрмеппін, ауыр сезінемін. Ауырғанда қалай ауырады? Түйіне барайды ма әлде? Ауырғанда жауырыныма дейін кәдімгідей бұрап ауырады, сосын төбеме дейін ауырып, төбем, мына басымның төбеме дейін ауырады. Жақсы. Мен сразу білемін, асқазаным ауырып жатыр деп. Уже жауырыным тартып жатында да демала алмай қалдым, екі былай ұстап аша алмай қабырғамды. Жақсы, окей. Онда жаңа асқазанның ауруының бейнесінде тұр ғой, бейне көрдіңіз ғой.
тас кызыл 200 килограмм. Соң үлкейтеміз. Ойша үлкейтеміз. Ойша үлкейтеміз. Сөйтіп ойша соның ішіне сүңгиміз. Кіреміз. Секіреміз. Қандай сезім болды? Не сезінесіз? Тоңу Тоңу қалтырау. Жаса, ары қарай не сезініп жатсыз? аяқ қолым дірілдеп жатыр, қорқыныш бар сосын. Қорқыныш. Вот. Қорқыныш сол асқазанда тұр ма, әлде басқа жерде ма? Қорқыныш сол асқазанымда тұр. Кеттік, ары қарай қорқыныштың түбіне қарай сүңги береміз, кіре береміз. Одан ары кіре береміз да сөйтіп осы қорқыныш сезімі мен неше жасымда сезіндім бірінші рет? Неше жасымда пайда болды ма? Неше жасымда мен бірінші рет сезіндім? Неше жасымда мен бірінші рет сезіндім осы қорқыныш. 7 жас дейді. 7 жас. Окей, 7 жас. 7 жастағы Динара не істеп жатыр? 7 жаста Динара неден қорықты? Күндіз ба, түнде ма? Жалғыз ба? Адамдар бар ма? Анамнан айырылып қалудан қорықтым. Анаңыздан айырылып қалудан қорықтыңыз. Қандай ситуация болды ол кезде? Ондай қорқыныш болатындай. Не үшін Себебі анамнан айырылып биыл қалам ба деп қорықты Динара? анам мен әкем ажырасып кеткен. Мен 4-5 жасымда. Анам жұмысқа шығып кетеді. Сосын саудаға шығады. Ол бізді тастап кетеді 1 ай 2 айлап. Сосын содан айырылып қалам деп қорқам. Себебі ол кетіп баратқанда мен жылап қалам, қайтып келмейтін сияқты ол. 7 жасыңызда. 7 жасыңызда анаңыз кетіп қалады. Нағашыларым менде болды. Сізді нағашыларыңызға қалдырып кетеді. Иә, Анаңыз 2 үш айға кетіп қалады. Жаңа ақша табамын, сауда жасаймын деп. иә. Сізде қорқыныш пайда болды. Тосты айырып қалам ба деген, иә? Все, түсінікті. Окей. Окей. Тада қандай қорқыныш болды? Әлде осы ғана ма? 7 жаста один арада. Әкемнен де айырылып қалдым деп қорқам, әкем бізді тастап кетті не үшін деп. 7 жасыңызда солай қорықтыңыз ба? Себебі біздер мен 5-6 жасқа жақын болдым. 90-шы жылдары сол, мен өзім 84-м, 90-шы жылдары мен 1 жылдан кейін мектепке бардым. 6-7 жасымызда. Бірақ әкемнен қорқатынмын, ол ішетін болды, мамам ұратын болды бізді де көп. Сондай ұрды, былай бөлмеге қамап қоятын болды бөлек. Маманы көп ұрғанда ол есінен танып қалатын Ол болды. кезде ажыраспаған кез ғой. Ажыраспаған кез ол. Ажыраспаған кезде Солардың әкеңізден қорықтыңыз. әкемнен қорыққам. Не үшін қорықтыңыз? Өліп қалам ба деп па, или мамамды өлтіріп қояды деп па? Анамды өлтіріп қояды деп қорықтым мен. Значит, анамды өлтіріп қояды ма, анам өліп қала ма деген қорқыныш ажыраспай тұрған кезде болған, пайда болған, иә? Где-то плюс минус 6 жаста. Көз алдымызда көп ұрып тебетін болды, есінен танып қойып қалатын еді ғой. Соның бәрін көргеніміз ғой. Сосын бізді құлағымыздан тартып ана бөлмеге кіргізіп күтіп қоятын болды сыртынан. Шынында жылап терезеге барайық десек бара алмаймыз, көршілерге шығып айтайық, көмек сұрайық деп. Бірақ мамамның даусын естіп жатып, естіп жылайтын болдық мына жақта. Все, түсінікті. Ол кезде 6 жастағы Динара, иә? 6 жастағы Динараның бойында қорқыныш тоже асқазанда тұр ма? Алло, Динара? Динара ханым? Байланыстасыз ба? Даусыңыз шықпай қалды. Наверное, кейбіреулеріңізде триггер болып жатыр. Осындай оқиғалар сіздерде болды ма балалық шақта? Арақ ішіп келу, дау, жанжал, айғай шу. Алло?
Үзіліп Иә, үзіліп кетті, иә. Окей. Ал жастағы Динараның қорқынышы тоже асқазанда тұр ма? кетті Ал жастағы Динараның қорқынышы асқазанда тұр ма? Асқазанда тұр. Оған дейін де болды ма? Ал жастан басталды ма? Оған дейін кішкентай болдым ғой, есімде жоқ. Елес елес есімде, сол садикке баратын кездерімізде, ол кездерде де солай көп сондай жағдайлар болған. Неше жаста Қазір есіме келіп жатыр, 4 жас, 3 жас деп жатыр. 3 жас. 3 жаста Динара. 3 жаста Динара. Не көрді? Неден қорықты? Сол анамды ұрватқанын көрем болған. 3 жаста Динара анасын ұрватқанын көрді. Кім ұрватыр? Әкем бұл. Әкесі. Әкесі ішіп келіп та. Иә, ішеді. Ішіп келген. Сол кезде Кеткен, мойнына кеткен, мойнынан сонда тепті, құлаған. құлады. Сол кезде қандай қорқыныш болды? Не сезініп жатыр 3 жастағы Динара? Мен сол кезде өліп қалды деп ойладым. Анам өліп қалды. Иә, себебі Анам мойнына өліп түйіп қалды. қалғанда мама дейтін құлап қалды жерге. Вот. Окей. Окей. Сол кездегі сол 3 жаста Динара не ойлады сол кезде? Қандай негативті ойлар болды? Әкемді жек көрдім сол кезде. Неге мынандай әкем болды деп. Не үшін анамды ұрады көп деп. Анамның не кінәсі бар дейтін болдым. Жек көретін әкемді қабылдай алмадым. Мен әкемді жек көремін. Иә, қабылдай Кінәсіз алмаймын. анамды не үшін ұрды? Анамды өлтірді да, или ондай болды. Иә. Анамды әкем өлтірді да. Ол бізді бақпайды. Бір ай ішеді, жатады, бізді садиктен де алмайды, біз садикте қалып қоямыз, мама жұмыстан кеш келіп жатыр, оны бізді Әкеме садиктің доверие апайлары алып жоқ. келеді. Әкеме сенбеймін. Бізді Иә, әкеме бағалайтынына. сенбеймін. Иә. Бізді бағып жүрген, то есть бізді әкеліп алып жүрген бір адам бар еді, ол анам. Ол енді өліп қалды. Енді не Иә. істейміз? Вот. Окей. Дайын ба? Сіз қазір 3 жастағы Динараның халіндесіз. Соныңызды сезініп жатсыз, иә? Бірақ жасыңыз неше? 38 едіңіз ба? Иә, 38. Бірақ сіз қазір сол ситуацияға 38 жастағы Динараның көзқарасымен қараңыз. 38 жастағы Динараның жүрек көзімен қараңыз. Біздің мақсатымыз қазір сол ситуацияға көзқарасты жаңарту. Сөйтіп ішкі қорқынышты босату. Дайын ба? 3 жастағы Динара. Окей. Дайын. Жақсы. 3 жастағы Динара сол ішкі қорқынышын жеткізді ма, айтты ма? Кімге? Маған ба? Әкесіне, анасына. Жоқ, мен ешкімге айта алмадым. Дайын ба Мен қазір ішімде тұр. айтуға? Иә, дайынмын. Кеттік, барайық. Кімге бірінші барамыз? Екеуіне бірдей айтамыз ба, әлде бөлек бөлек айтамыз ба? Бөлек бөлек айтар. Кімнен бастаймыз? Анамнан. Кеттік, анамызға барайық, қасына барайық, қолынан ұстайық. Қазіргі анам ба, или сол Сол мен кезде көрген сіз анам үш ба? жастасыз. Сіз 3 жастағы Динарасыз. 3 жастағы Динара анасының қасына барсын, қолынан ұстасын. Не деп шақырасыз? Мама дейсіз ба, ана дейсіз ба? Апа деймін. Апа. Апа. Мен сізге ішкі ойым мен сезіммен бөліскім келеді, рұқсат ба? Сезіммен бөліскім келеді. Рұқсат ба? Айтсам бола ма? Рұқсатта айтсам бола ма? Не деді Айта анаңыз? ғой. Айта ғой Окей. қызым дейді. Апа, менде қатты қорқыныш болып тұр. Апа, менде қатты қорқыныш болып тұр. Анамнан айырылып қалам ба деген. Анамнан айырылып қалам ба? Анам қайтыс болады ма? Анам қайтыс болар ма? Мені сосын егер анам қайтыс болса, мені кім детсадтан алады, бізді кім бағады деген.
Мені анам қайтыс болса, бізді кім бағады, кім тәрбиелейді деп қорқыныш болып тұр. Тағы қандай ойларыңыз болды? Айтамыз. Мен сізден қатты айырылып қаламын ба деген қорқыныш болды менде. Егер сіз болмасаңыз, мен қалай өмір сүремін? Мені қыз бала ретінде қалай кім тәрбиелейді? Менің Молодец. шашымды кім өреді, кім тарайды? Маған кім қыз баланың істейтін әдеттерін кім үйретеді? Мені құшағына кім алады? Сіз сияқты бұл мен сырымды кімге айта аламын? Сіз болмасаңыз жан дүниемдегі сізден басқа ешкімге сенбеймін. Мен тек қана сізге сене аламын анашым. Молодец, молодец. И менің бойымдағы қорқынышты тудырып атқан Алла мен емес. Менің бойымдағы қорқынышты тудырып атқан Алла мен емес. Осы қорқынышты өзіңізге тапсырам. Осы қорқынышты өзіңізге тапсырам анашым. Терең демаламыз. Жаймен демсару барысында іштей тапсырдым, босаттым. Молодец. Қандай сезімдеміз? 3 жастағы Динара. Қуаныштан көз жасым шығып жатыр. Анамды мойнынан құшақтап жатырмын. Мен сізді жақсы көремін анашым. Аха, қорқыныш кетті ма? Иә, кетті. Молодец, молодец. Окей, енді әкемізге барайық. Бардық па? Келдік па? Әкеңіздің қасына барыңыз, қолынан ұстаймыз. Не деп шақырасыз? Әке дейсіз ба? Папа дейсіз ба? Папа деймін. Папа дейміз. Папа! Жаным сол. Рұқсат па ішкі ойымды, сезімді айтуға бола ма? Папа, рұқсат па сізге ішкі ойымды айтуға, жанымдағы қинап жүрген ойларымды, сөздерімді сізге айтуға рұқсат па, папа? Не айтшы дейді? балам дейді. Папа, мен қатты соңғы уақыттары қатты қорқып жүрмін. Папа, мен соңғы уақыттары қатты қорқып жүрмін. Алдында анамды ұрған кезде анам өліп, анамды өлтіріп қойды ма деп қорықтым. Алдында сіз анамды ұрған кезде келіп мойнына тепкен кезде мен сізді өлтіріп қойды ма деп қатты қорықтым. Сол кезде мен жек көрдім. Мен сол кезде мен сізді қатты жек көрдім. Ренжідім, ашуландым. Ренжідім, ашуландым. Сізде әкем болғанына өкіндім. Кінәладым. Кінәладым. Тағы да ары қарай айта беріңіз өз ойларыңызды, сезімдеріңізді. Басқалардың әкесі сияқты мейірімді әке болғаныңызды қаладым. Мені садиктен сіз алып кеткеніңізді жан тәніммен қаладым. Барлықтарының әкелері келіп тұратын, бірақ сіз ешқашан бізді садиктен алуға келген жоқсыз. Мен күттім, көп күттім. Мен сіздің еркелегеніңізді күттім, құшақтағаныңызды, сүйгеніңізді күттім, бірақ сіз ондай жасамадыңыз. Сіздің құлағыңыздан тартып көп қинадыңыз. Мен сол үшін сізді көп кешіре алмадым, қиналдым кешіру үшін. Бетіңізге айта алмадым сізді жек көретінімді. Осы кезге дейін айта алмай келе жатыр едім. Жанымның бір бөлшегін ауыртып келеді, осы жүрегім ауырады қазір. Бұл сезімдер менікі емес, бұл сезімдер Алланікі, сізге жеткізсін деді. Бұл сезімдер менікі емес, бұл сезімдер Алланікі. Мені кешіріңіз. Бұл сезімді сізге жеткізгім келді. Бұл сезімді сізге барлығын жеткізгім келді. Мені қинап жүр еді осы кезге дейін. Терең демаламыз. Дем шығару барысында іштей тапсырдым, босаттым. Молодец, молодец.
Әке, мен кешірім сұраймын ренжігенім үшін, ашуланғаным үшін, кінәлағаным үшін. Әке, мен сізден кешірім сұраймын ренжігенім үшін, кінәлағаным үшін, сізге ашуланғаным үшін, сізді көргім келмеген үшін, сізден қорққаным үшін кешірім сұраймын. Қабылдамағаным үшін. Сізді қабылдамағаным үшін, осы кезге дейін әке екен деп қабылдамағаным үшін сізден кешірім сұраймын. Өте тәніммен. Енді қазір ой жүгіртіп көріңіз. Әкеңіз бен 3 жастағы Динара әкесі мен анасының арасында қарым қатынасқа жауап береді ма? Жоқ, жоқ, бере алмаймын. Жауап бермейді, иә. Әкесі мен анасының арасында болған қарым қатынасқа Динара кінәлі ма? Жоқ, кінәлі емес. Шын мәнінде әкесі мен анасы Динара үшін құдай ма, или адам ба? Или жай Алла. Алланың алдындағы құлдар ба? Иә. Динара үшін әке шешесі Алланың алдындағы құлдар ма, әлде Алланың алдындағы құлдар, оны тағдырларын Алла шешеді. иә. Олай болса, анаңыздың тағдыры қалай болатыны, қалай болғаны Динара шешеді ме, Алла шешеді ме? Алла шешеді. Әкеңіздің ішіп келуіне, ішпей келуіне, ұруына, ұрмауына, тәртіпті болуына, тәрбиесіз болуына Динара жауапты ма? Жоқ, Динара өзі жауап жауапты. бермейді. Оған өз жауапты, дұрыс па? Және Құдайдың алдында өз жауап береді. Өзі жауап береді. Оның ойына да Динара жауапты емес. Әрине. Оның сөздеріне, амалдарына тоже Динара жауапты емес. Жауапты емеспін. Ендеше әкесінің өмірін, тағдырын, амалдарын және анасының өмірін, тағдырын, амалдарын Аллаға тапсыруға дайын ба 3 жастағы Динара? Иә, дайынмын. Окей, ендеше екеуіне қарап айтсын әкесі мен анасына. Апа, мама, ой, апа, папа, Папа. мен де сіздер де Алланың құлымыз. Мен де сіздер де Алланың құлымыз. Сіздердің өмірлеріңізді, тағдырларыңызды Сіздердің өмірлеріңізді, тағдырларыңызды. жасап жатқан амалдарыңызды, жақсы плюс минус. Жақсы жатқан амалдарыңызды, плюс минус, жақсы жаман, плюс минус амалдарыңызды. Бір Аллаға тапсырдым. Бір Аллаға тапсырдым. Бір Аллаға тапсырдым, бір Аллаға тапсырдым. Сіздердің өз өмірлеріңіз, өз жолдарыңыз бар. Мен өз өмірім бар, өз жолым бар. Сіздердің өз өмірлеріңіз, өз жолдарыңыз бар. Менің өз өмірім, өз жолым бар. И терең дем аламыз да, жай дем шығару барысында босаттым, Аллаға тапсырдым дейміз. Молодец. Қандай сезім? Жеңілдеп. Үй. Кішкене бітпей қалды. Қайттан звондайсыз ба? Қайттан звондайсыз ба? Динара ханым, қайттан звондауыңызды сұраймын. Неше жыл деді? 20 жылдан бері асқазанында гастрит бар екен. 20 жылдан бері. Вау. Сонда 18 жасында басталған болып тұр ғой. 20 жылдан бері ананы жасайды, мынаны жасайды, емдейді, ем-дом жасады, бірақ өкінішке орай уақытша ғана ем болады да, уақытша ғана ем болады. Ал оның түп себебі қайда жатыр? 3 жастағы Динараның өмірінде жатыр. 3 жасында қатты қорқыныш орнатылған. Анам өліп қала ма? Та қандай? Бізді кім асырайды? Көрдіңіз бе? Бізді кім асырайды? Мені кім балабақшасына алып кетеді? Сосын осы жерде бір инсайт. Кімнің балалары балабақшаға барады? Мүмкіндігінше ертерек алып кетуге тырысыңыздар. Неге? Ең соңында қалып кетпесін. Егер балаңыз ең соңында қалып кете беретін болса, ода іште сондай бір қорқыныш пайда болуы мүмкін. Болмауы да мүмкін.
Түс мені атанам әкемейді деген секілді, алмайды деген секілді қасы көрінші. Алло? Алло? Даусыңыз шықпай жатыр, алло? Так. Сондықтан егер кеш бар жатсаңыз, я, балаңыз ең соңында қалып қойған болса, алған кезде онда айту қажет. Не үшін кешіккеніңізді? Мен пробкада тұрып қалдым, немесе жұмыстан кеш шығып қалдым. Шын мәнінде мен сені жақсы көремін. Мен сені жақсы көремін. Болды. Осы сөздер ғана жеткілікті. Өйткені одан да күмән күдік қалып қоймасын. Болды. Мені неге басқа балалардың бәрін ата-анасы ерте алып кетеді, сонша олар жақсы көреді, ал мені ерте әкетпейді, мені ата-анам жек көре ме деген секілді. Динара ханым, сізді күтіп отырмыз. Қазір Динара ханым звондаса екен. Так, Динора Еркебаева, сіз ба жаңа маған хабарласқан? Қайтып хабарлассаңызшы, мына соңына дейін бітіру қажет болып тұр ғой. Алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Прямой эфирден звондап отыр едім, жаңа көріп отыр едім сізді. Бізге Динара ханым керек. Динара ханымды күтіп отырмыз. Рахмет. Иә. Соңына дейін біз психотравматологтар бастаған істі соңына дейін жеткізгенді жақсы көреміз негізі. Сондықтан соңына дейін жеткізуіміз қажет болып тұр. Әлде сізде телефон өшіп қалды ма, не болды? Единица жетпей қалды ма, білмеймін ғой енді. Дегенмен де оған дейін мен Айнура ханым барсыз ба астаналық? Құрметті көрермендер, қараңыздаршы, міне 20 жылдық проблемасы ауру, гастрит ауруын бір 20 минутта себебін, түп себебін анықтап шештік трансформациялы, яғни қатты қорқыныш, анамды жоғалтып алам ба деп, сосын қатты әкесіне деген іштей қалып қойған сезімдер, агрессия, агрессивті сезімдер. Оның барлығы асқазанда жиналғанда сол асқазанның қызметін бұзып жатыр. Өйткені 3 жастағы Динара жаңа болып жатқан оқиғаны қабылдай алмаған, қорыта алмаған, неге бұлай болып жатыр, неге жұрттың әкесі сияқты менің әкем өйтпейді, бүйтпейді деген секілді. Ол кезде бала болды, кішкентай болды, оған түсіндіретін адам болған жоқ, дұрыс па? Вот, сондықтан сол себепті егер де сізде бір ауру қайта қайта айналып келіп жатса, онда оның ар жағында бір түп себебі бар деген сөз. 5 жыл алдым ба, 10 жыл алдым ба, 15 жыл алдым ба, 20 жыл алдым ба, бір оқиғадан бізде психотравма қалып қойған болуы мүмкін, соны өңдеу қажет. Соны өңдемейінше, сол түпкі тамырын емдемейінше ауру ол салдар, ол жеміс, жемісі жұлып алып тастағанмен келесі жылы қайттан шыға береді ол. Анау ағашты түп тамырымен жаңағы өңдемейінше. Түсіндір алдым ба? Бұл бірінші айтатын ойым. Екінші айтатын ойым, сіздерге ұсынысым бар. Егер сіз жасыңыз 16-тан асқан болса, 16-тан асқан болсаңыз, және де адамдарға көмектесу деген ниетіңіз болса, мен сізді психосоматолог практик болуға шақырам. Психосоматолог практик болып, осылай адамдарға көмектесуді қолға алуыңыз шақырам. Мен жалғызбын, мен бәріне жетпеймін. Қазақ тілді аудиторияға қазір психосоматологтар жетіспейді. Реально жетіспейді. Сол себепті осы биыл 6-шы айдан бастап мен қазақ тілді аудиторияға жаңа психосоматолог практиктерді дайындай бастадық. Біздің рухани жаңару орталығы 3 ай бойы осы жаңа мамандықты үйретеді. Өзім үйретем, 14 жылдық тәжірибемен бөлсем. Так. Иншалла. Сөйтіп, жаңа Динара ханыммен жұмыс жасадым ғой. Сіздер қазір көрермен ретінде қарап отырсыздар. А психосоматолог ретінде қарайтын болсаңыз, қандай алгоритм
бул жерде колдонулуп жатыр, кандай техника колдонулуп жатыр, кандай сурактар коюлуп жатыр, кай жака бара жатыр, эмне үчүн мына суракты койдум, эмне үчүн булай койдум, эмне үчүн булай истеди. Сиз психосоматолог иретинде анау болуп аткан процесстин ичинен карайсыз. Түшүндүрө алдым ба? Казыр мисалы мына жерде психосоматологдор бар. Алар басқаша карап отур. А, осылай экен го, булай экен го, мынау экен де. Ал эгер психосоматолог болмасаңыз, сизге булай көрүнүп атыр. А, оказывается, асказан ауруунун артында себеп болот экен го. Аха, ону осылай өңдөүгө болот экен го, асказанды осылай эмдейт экен го деген секилди болду. Одан артык ары карай кире алмайбыз. Сондуктан да қазір өте көп, мысалы кеше мен сұрақ қойдым, кімде қандай сұрақтар бар дегендей. 50% адамдарда ауруға байланысты сұрақтар қойылып жатыр. Өт, көз, асқазан, артрит, неврит, иә? Өйткені шын менде қазір екінің бірінде ауру бар. И ұзақ жылдар бойы оны емдей алмай келе жатыр. Орыс тілді психологқа, психосоматологқа қысылады баруға. Өйткені толық ойын жетісе алмайды. Сондықтан да қазақ тілді психосоматолог практиктер бізге өте қажет қазір. Өте қажет болып тұр да. Сондықтан сондай ниетпен онсыз маған түйсіктен де белгі келді. Все, Алмас, сен жалғыз өзің жетпейсің бәріне. 18 мың халыққа. Сондықтан дайында. Шәкірттерді тәрбиеле, дайында. Психосоматолог практиктерді. Сөйтіп арнайы бағдарлама жасап, арнайы сабақтарды құрастырып, модульдерді құрастырып, өзім сол 14 жылда үйренген барлық техникаларды үйретем. Анау негізгі фундаменттен бастап, мейлі сіз психолог болыңыз, коуч болыңыз, болмаңыз, мұғалім болыңыз, болмаңыз, жай ғана пол жуып жүрген Единші болыңыз, немесе сварщик болыңыз, айырмашылығы жоқ, ер болыңыз, әйел болыңыз. Кез келген қазақша түсінетін адам бұны меңгере алады. Бастысы, өзіңізге қоршаған ортаға, отбасыға деген ниетіңіз көмектесу. Жан дүниесін емдеуге ықпал жасау. Психосоматолог деген сол, жан мен тәнді емдеуші адам деген сөз. Диплом керек па дейді? Жо, диплом керек емес. Диплом керек емес. Психолог болу керек па дейді? Жоқ, міндетті түрде психолог болу керек емес. Егер психолог болсаңыз, тіптен жақсы сізге қосымша техникалар беріледі. Дәрігер болу керек па? Міндетті емес. Егер дәрігер болсаңыз, тіптен сізге жақсы пациенттердің уже психосоматикасын айтып отырасыз. Екі жақтан емдеуге болады. Физиологиялық тұрғыдан да, жан тұрғысынан да. Түсіндіре алдым ба? Вот, енді бұл бір жағы. Сіз психосоматолог ретінде тек қана аурулармен ғана емес, қаржы мәселесі бойынша да жұмыс жасауыңызға болады. Өзіңіздікімен, отбасындағы, мысалы бір адамдар болады, қайта-қайта кредитке бата береді. Құтылады, қайтадан кредит алады. Біреулерде болады, қазір соңғы уақыттары жиі келеді сондай запростар. Құмар ойына балам кіріп кетті, құмар ойына күйеуім кіріп кетті, не істейміз, қалай оларға көмектесеміз деп. Нормально көмектесуге болады, көмектесуге болады. Не үшін құмар ойына ол қызығып жатыр? Анау ар жағында бір түп себебі 5 жасында әкесінің вниманиясын қатты қалаған, дәлелдеймін, менің қолымнан келеді деген. И сол түпкі себеп сол болып шығады. Да? Мыңнан бір себеп. Соны шешкеннен кейін все құмар ойына деген қызығушылығы кетіп қалады. Құмарлығы не деуші еді? Құмарлығы төмендеп азайып кетеді. Біреулер араққа құмар болады. Болды. Болды ондай клиенттер. Біреу жаңа енді бастап келе жатқан не деуші еді анау. Шегетін, ескейтін дүниелер бар ғой, соны тастай алмай жүреді. Солай көмектесе, онлайн да офлайн да көмектесе беруге болады жандарым сол. Сондықтан сіздерді осы жаңа мамандықты игеруге
Шақырамын. Қазір мен сіздермен бірінші топты бітірген түлекпен таныстырмақшымын. Айнура ханым, мына Айнура ханым. Айнура ханымды қосайын, Астана қаласы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, ұстаз қалдарыңыз қалай? Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, қайырлы кеш. Денсаулығыңыз жақсы ма, Астана қалай? Жақсы, шүкір Аллаға. Аллаға жақсы, күн жақсы, күн жылы болып тұр бүгін. Қатты суық емес, жамбал жаңбыр жауды. Барлықтарыңызға сәлем бердім, көрермендер. Иә, қазір. Жұма мүбарак болсын. Иә, қасиетті жұма мүбарак болсын. Баларымыз қабыл болсын. Айнұр ханым, сізді таныстырып өтейін біздің аудиторияға. Айнұр ханым Астана қаласынан болады. Біздің психосоматикалық практик курсының бірінші түлегі. Курс барысында адамдармен жұмыс жасады. Қателеспесем 27 адам дедіңіз ба? Иә. Қазіргі күнде уже 30-ға жақын адаммен жұмыс жасадым. Аллаға шүкір, Алланың қалауымен нәтижелер өте көп, жақсы нәтижелер болып жатыр. Жаңа ғана тоже бір терапия жасап, мені болып отырмын, Астана қаласынан бір кісімен жұмыс жасадым. Ақылы ма, тегін ба? Енді ақылы болды. Ай, молодец. Өзіміздің білімімізді құнсыздандыруға болмайды ғой, ол да қақымызға кіріп кетеді екенбіз. Ол да біз сондай бір сабақ алдық. Енді курс барысында тегін болады. Иә, біз өйткені тәжірибе жинап жатырмыз, үйреніп жатырмыз. А курсты бітіргеннен кейін енді ақылы жасаған дұрыс. Иә, адамдардың өздері даже белгілер келіп тұрады, жаңағы мәселелерін шешкеннен кейін, ой, рахмет, Алла разы болсын, мен өзімнің немді бергім келеді деп ұсыныстар жасайды клиенттердің өздері. Мәселелер шешілгеннен кейін сондай бір қуаныш сезім пайда болады, олар да өздері білет, әр нәрсенің ақысын беру керек екен. Иә, дұрыс айтасыз. Еңбектің ақысын. Құрметті көрермендер, Айнұр ханымға қандай сұрақтарыңыз бар? Курс бойынша қойсаңыздар болады, комментарияға жазып. Айнұр ханым, бір-екі сұрақтар қойсам деп отырмын. Курсты аман-есен бітірдіңіз, сертификат алдыңыз, құтты болсын тағы да. Рахмет, рахмет. Курсқа қандай мақсатпен басында қатыстыңыз и қандай жеміс алдыңыз, қандай нәтиже көрдіңіз? Жеке келетін болсам, осы психологияға өзі 5 жылдан бері келді. Сіздің шәкіртіңізбін, Аллаға шүкір, алғаным өте көп. 20 күн марафоннан басталды. Содан кейін келе, жалпы мен өзімнің осы ауруларыма байланысты осы бір мәселелер туындады менде. Мысалы, мынандай бір ситуациялар болатын өмірде, бір зат қайталана береді. Бір ауру қайталана береді бойымда. Оған дәрігерге барасың, одан кейін анаған барасың, мынаған барасың, вроде ем аласың, укол аласың, бірақ бітпейді, кетпейді ол. Біраз уақыттан кейін бір қайтып шығып тұрады, мазалайды жаңағындай. Бір ситуациялар қайталана береді. Ол мейлі, бұл жерде мен айтайын дегенім, психосоматикалық курсын оқығанның бір пайдасы, жаңғыз тек қана ауру мәселесін шешпейді екен адам. Жан жақты мәселелерді шешеді екен. Ол қарым қатынас болсын, мейлі ол ақшаға байланысты болсын. Қандай бір отбасында бала шағаң мен мәселе, бәрінің бір себептері бар, анықтап келсең. Сізде отбасы бойынша болды ма мәселелер қарастырып көрдіңіз? Отбасы бойынша көптеген мәселелер шешілді. Қазір отбасымыздың бәрі шын айтқанда психолог болып жатыр өзі. Бәріміз бір-бірімізбен отырып, уже жолдасымның өзі қазір отырып алып, бір мәселе болса, ой, оның мәселесінің арты анандай мындай деп, өзінің көптеген ауруларын тауып отырады. Да, отырып, өзімен өзі жұмыс жасай береді. Иә. Осылай, а, мен бүгін құлағым ауырып тұр, мен не естігім келмей тұр, не болды, қандай ситуация деп, адам өзіне үңілген сайын шыға береді. Психосоматолог мысалы, иә. Көптеген мысалы адамдар, қаншама адамдар ауырып жүр. Қаншама адамдар дәрігерге барады, дәрі алады, аптекаға барады. Қазір мен өзім аптекаға кірмейді екен. Өйткені мен білем, ол дәріні аласың, ол дәріні ішкеннен кейін бір сағат ол қояды, ол бер жағын салдарымен күреседі дәрігерлер. Ал арғы сол аурудың, бас аурудың, ол не үшін бас ауырып тұр? Ол дәрі ол емдесе, неге ол бүкіл адам жазылып кетпейді? Өзі адам ойлану керек та.
Дұрыс айтасыз, Иә, Айнұрхан. сондай сондай. Сұрақтар қойып жатыр. Сәлеметсіз, мамандығыңыз қандай? ПСП-ні жұмысыңызбен қатар алып жүре аласыз ба? ПСП-ні жұмыспен қатар алып жүрмін. Негізгі мамандығым педагог, психолог болған бұрында. Кейін бір үлкен қызметте жұмыс жасадым нас компанияда. Кейін өзімнің осы психологияға жақын екенімді осындай сондай бір өзімде бір не болды. Кішкентай кезімнен бастап негізінде қызығушылық болды. Маған адамның анатомиясын бір зерттеген, адамның мінез құлқын зерттеген бір өзіме сондай бір қызығушылық тудыратын. Бүйтіп адамдарды бүйтіп қарап зерттеп жүретін сол кезде. Кейін осы ұстазды кездестіріп алан қалауымен оқи бастадым. Содан міне қазір Аллаға шүкір психосоматолог курсын бітірдім. Оның алдында тағы да психолог мамандардан курстар оқыдым. Қазір Жақсы. бәрін Негізі қазір жақсы. сіз жаңағы мемлекет ұлттық компанияда жұмыс жасамайсыз. Сіз қазір таза осы Жасамаймын. бағытпен жұмыс жасайсыз. Иә. Молодец. Өзіме қатты ұнайды. Иә, адамдардың жан әлемін уже барған жерінде отырған кезде қандай мәселе адамда, бұл адамда қандай мәселе мен бәрін көріп отырамын, біліп отырамын. Жағдайын айтқан кезде уже сразу түсінемін. Құдайға шүкір мен мысалы қазір 20 адам мен клиентпен жұмыс жасадым. Результаттар бар. Жалпы нәтиже көп. Қандай сұрақтармен келеді көбінесе Алғаным сізге? Қандай запроспен келіп қазіргі жатыр? қазір көп мәселелер қарым-қатынасқа байланысты, сосын жаңағы ойын Қандай қарым құмарлық қатынас? мәселе. Оның ішінде қандай Мысалы қарым қарым қатынас? қатынас жаңағындай ашулан мінез құлыққа байланысты келеді көбінесе. Осында агрессия, депрессияда жүрген адамдар жаңағындай білмеймін ашуланшық отбасымен күйеуімен қарым қатынастар бар. Сосын жаңағындай денсаулыққа байланысты тоже мәселелер өте көп. Сосын құмар ойынмен жұмыс жасадым екі адаммен. Сон үлкен терапия болған сол құмар ойынмен жасадым. Мен екі Не сағат не терапия жасадым жақында. не түпкі себебі не болып шықты? Есіңізде ма? Құмар ойын осы бәрін түпкі себебін тапқан кезде балалық шаққа алып барды әкесімен қарым қатынас 4 жасында әкесі ұрған баланы сенің қолыңнан ештеңе келмейді сенің ештеңеге нең жоқ сенің деген сондай бір установкалар болған екен әкесінен қорыққан әкесі қарым қатынасы өте нашар болған папасы үнемі жаңағындай ұрып отырады екен соны айта алмайды іштей тұтығып өскеннен кейін жаңағындай көп жаңағындай проблемалар тудырады и содан бала мен әке шешеме өзімнің кім екенімді көрсетем я вам Дәлелдеймін, докажу деген көрсетемін, иә. иә мен сені көрсетемін деген даладан ана жақтан ақша көп тауып әкеліп мен көрсетемін мен бай екенімді деген сондай Вот. кейін ана терапия кезінде ана кісі өте көп жылады мен енді сондай босатып жақсы болып нетіп қалды кейін Шықпай қалған жазды ғой, шықпай қалған. шықпай қалған сезім өте жаңағындай содан екі сағат бала жаңағындай жылап төрт блок шығардым төрт блогын анықтап Тамаша. кейін ол кісі маған жазды апа мен даже құсқым келеді ана қазір ойласам дейді ана жерге барғым келмейді дейді уже бармаймын дейді Молодец, альхамдулилля молодец. алланың қалауымен барғым келмейді осы астана қаласының тұрғыны иә Аллаға шүкір. Енді былай қарап ойласақ ше, егер ой болмаса, болмайтын болса, ол ары қарай бәрібір де тыйылғанмен уақытша ғана тыйылады да, қайтадан бастап кете береді да. И иә қаншама оны түбіне дейін апару керек иә миллиондаған теңгелерді жұмсауы мүмкін. иә иә Аллаға шүкір міне. Сізге сұрақ қойып жатыр, Айнұр ханымның жеке терапиясының бағасы қанша, айта аласыз ба бағаңызды қазіргі уақытта? Енді менде бір мен ондай көп баға қоймаймын енді 10,000 теңге бір сағатына иә бір жарым Молодец. сағатқа дейін жұмыс жасаймын көп ақша өйтіп айтпаймын бірақ бізде мәселені шешуге толығымен көмектесем егер де қандай да бір мәселелеріңіз болып жатса қарым қатынас ауруға байланысты мархабат жазыңыздар хабарласыңыздар иә жұмыс істеуге дайынмын Иә иә телефон нөміріңізді айтып жіберсеңіз. Телефон нөмірім 8 702 025 38 86 Тағы да бір рет 8 702 702 сосын так 702 025 38 86 орысша айтып кетемін ғой 025 38 86 тамаша окей егер ұмытып қалсаңыздар қазір комментарийде 38 86 мына жерге жазып кетейін бе әлде иә жазып жіберсеңізші аты жөніңіз бен и телефон нөміріңізді немесе кейін қайтадан видеоны тыңдасаңыздар болады осы жерден так саламатсыздар ма ең бірінші неден бастаған дұрыс менде де солай болып жатыр дейді
Неден деген түсінбей қалдық. Не солай болып жатыр түсініксіз деп сұрағыңыз. Курсты айтып жатсыз ба? Или осы Айнұр ханым сияқты психосоматолог болғыңыз келіп жатыр ма? Онда психосоматолог болсаңыз, ол кісі сияқты психосоматолог курсын оқу қажет. А, айтпақшы, курстың ақшасы қанша? Ол қымбат емес па дейді. Жаңа басында сондай сұрақтар болды. Айнұр ханым, сіздің жоқ. Бұндай сабақты мен айтайын деген құрметті көрермендерім, өте құнды сабақ. Бұл деген сіздер ақшаны нетпеңіздер, өйткені адам барысында жұмыс істеген кезде ол ақша сізге екі есе қайтады, даже бір айдың ішінде шығарып аласыздар ол ақшаны. Үлкен емес. Мысалы, қазір біз университетке, мысалы мен қазір ойым бар Московский университетке түсуге, бірақ ол жерде деген үлкен осыны үлкен бағаға оқытады. Ал мына кісі Алмас ұстаз сіздерге барлық техниканы 3 айда үйретеді. Ол да мысалы үлкен жетістік, ол да мысалы көп нәрсені үйренуге болады 3 айда. Ол көп емес, бөліп төлеу бар арасында енді. Өзі қалан адамда ниет болса, адамға көмектесем деген, жан жағыма көмектесем деген ниетке байланысты. Шынымен де осы мен қоғамға пайдам тисінші, өзіме, жан жағыма, отбасыма деген бір ниетіңіз болса, ол ақша сіз табасыз. Ол көп ақша емес. Сіз өзіңізге құйған инвестиция, өмір, от ойлаңыздаршы, сіз үйіңізде қаншама адамның жанын емдей аласыз. Көрінген психологқа жүгірмейсіз күнде-күнде. Мысалы, анаған бару керек, басыңыз ауырып, көрінген дәрігерге есігін қағып жүрмейсіздер. Үйде отырып өзіңіздер емдей аласыздар. Түйсігіңізге кіріп, кәдімгі барлық техниканы үйретеді. Сондықтан да бұл деген қазір оқу, білмеймін, ол любой адам оқу керек бұны. Иә. Үйде бір психосоматолог болса, анау мысалы кеуі келетті, чөті соңғы уақыттар жұмысым жүрмей жатыр. Көрші, менің ішкі түйсігімен жұмыс жасап көрші, не белгі беріп жатыр маған Алла Тағала осы? И жаймен кетті, жұмыс жасай береді. Мынандай жағдайлар болды, мынандай жағдай болды. Менің жолдасым қатты мойын ауырды міне осылай. Ең оңай тәсіл бар, алгоритм. Сонымен 5-6 минутта біз шештік ауырып тұрған жерін. Мынандай мойыным қысылып баратыр, ауырып баратыр, көтермей жатыр. Тұрғызып қойдым да, не затқа ұқсайды, кәні алып тастаймыз. Кәдімгі өздеріңіз үйренесіздер. Сол затты алып тастап, үстіне тастатты да бір кезде ұйықтап қалды. Тұрғаннан кейін айтады, менің ауруым жоқ болып кетті дейді. Ал бұл енді чудо, былай қарасаңыздар ертегі сияқты біреу үшін. Бірақ өздеріңіз қатысып деген кезде бұл деген керемет. Менің өзім қазір өз-өзіме трансформация жасайтын жағдайға жеттім, Аллаға шүкір. Түнде жатып ойланып, өзіңе сұрақ қою арқылы алгоритмдермен өзіңнің барлық ауруың түпкі себебін тауып шығасын, көз алдың алып барады. Түйсік бәрін алып барады, сақтайды ол бәрін. Қиын, ешқандай қиналатын нәрсе жоқ. Иә. Иә. Айнұр ханым, сіз курс барысында еще саяхаттап жүрдіңіз. Мен Түркияда болдым. 10 күндей біз Түркияда демалдық, Стамбул қаласында. Біз сол жерде отырып, мен гостиницада сабақ оқып отырдым. Кәдімгідей, даже ол жерде мен бір фабрикаларға барған кезде бір сөйлесіп кетіп, сол жерде мамандығыңыз кім деп сөйлескен кезде, жаңағыда мен айттым, осылай-осылай психосоматологты оқып жатыр дедім. Ана кісі бүкіл жағдайын айтып маған бастады. Орысша сөйлейді екен, маған көмектесіңізші, пожалуйста. Ташкенттің қызы екен, сол жақта 15 жыл бойы жаңағы шубаның заводында жұмыс жасайды екен. Менің баламда да, менде де проблема бар, Құдай үшін көмектесіңізші деп маған сондай ұсыныстар тастады. Бірақ біз уақыттың тығыздығына байланысты мен жұмыс жасай алмадым, оны айтайын. Бірақ ол кісі менен кеңес сұрап, маған айтты, ой, сіздің профессияңыз қазіргі керек актуальный нәрсе ғой деді. Түркияда да болсын, қай жерде болсын да, Америкада болса да, әргімнің проблемасы, әр адамның жан дүниесіне проблема бар. Ол бітпейді. Сондықтан да қай, анау аспанда ұшып, интернет қай жерде бар, сол жердің бәрінен ұстап, ем шара жасауға болады. Ешқандай оған проблема. Үйде отырма, ешқандай офис жалдамайық. Иә, онлайн да жасауға болады. Ем, бізде мен отырдық, онлайн оқыдық қой сізден. Онлайн оқып енді қазір өзіміз мысалы адамдарға көмек беріп отырмыз, Аллаға шүкір, альхамдулиллях, Алланың қалауымен. Оқимын деген адамға бәрі Алла өзі жолдарын ашып береді, көрсетеді бәрі. Ниет болса болды. Қиындатпаймыз. Басында ешқандай қиындататын ештеңе жоқ. Айнұр ханым, басында сізде не болды ма? Сұрақтар, қорқыныш, мысалы, қалай игерем ол нәрсені, онлайн қалай болады, үйрене аламын ба, үйрене алмаймын ба деген? Жоқ, менде ондай болған жоқ, өйткені менде сильный желание болды. Өзіме көмектесуге, өзімді бірінші емдеуге, өз-өзіме көмек бергім келді мен. Сосын жан жағымдағы туысқандарыма, туыстарыма, бала шағама көмек. Сондай желание болды. Өзім үшін мен, өзіме жан керек пе? Өзім үшін үйрендім мен.
Шын айтсам, мен үйдің зачем мен жүрем, мысалы, ауырып, бір жерім ауырып, қаншам адамдар, мысалы, ауырып, ем біл... Даже онкологияны емдеуге болады. Даже бір сөзбен даже онкологияны емдеуге болады. Адамдарда болды менде сондай бір кісіге, мен бетіп өзімнің бір-екі не айтқаннан кейін ол кісі айтады, менің онкологиям жоқ болып кетті дейді. Адамды даже любой тілмен, сөзбен орнынан тұрғызуға болады. Машалла, машалла. Иә, менде де болды практикада. Сол онкология несін берген диагнозын кейін түпкі себебім жаңа бүгін асқазанды жасағандай трансформациялаған кейін бірінші жеңілдік болды, содан кейін жаймен ауру қайта бастады. Бір қызығы, мен өзіммен трансформация жасадым ғой, өзімнен 20-25 блок анықтадым. Қаншама терапия жасадым осы курс барысында, әріптестерім Аллаға шүкір бәріміз бір-бірімізбен терапия жасаймыз, ол тегін. Сол кезде мен қаншама блоктар анықтадым. Знаете, вот адам бар ғой терапия жаңдай. Блоктар шешілген кезде, білмеймін мен көзім бетіп шарасына бетіп шығып, ұшып кеткендей болдым ғой, прям. Жүгіріп билейсің. Бір сондай бір сезім болады. Мен өзім билегім келіп кетті мысалы. Адамның қаншама тұншыққан сезімдерімізді біз шығардық. Біз білмейміз оны. Ешкім үйреткен жоқ, мектепте үйретпейді. Институтта оқыдым, оны үйретпейді. Ешқандай дәрігер, ешқандай адам оны айтпайды бізге. Дәрігерлер айтпайды оны, дәрі береді болды емде. Ол дәрі сенің жай ауруыңды басады, ал арғы жағындағы жан дүниеңнің іріп-шіріп жатқан уайымыңды, қайғыңды қан жұтып жатқан кім оны емдейді? Біз өзіміз осындай терапиямен осындай шығарамыз. Ол сол кеткен кезде, вот нағыз өмір сол кезде басталады шын айтқанда. Құтыласыз, ауру жазылмайтын ауру жоқ, жазылмайтын ем жоқ, нәрсе жоқ. Бәр мәселені шешуге болады өмірде. Қандай мәселе болса да бәрінің шешімі бар. Вот соған көзім жетті мен. Тек ауру ғана емес. Тамаша. Тамаша. Өте қуаныштымын Айнұр ханым. Енді алдағы уақытта жүздеген мыңдаған адамдарға көмегіңіз тие берсін. Олардың жан дүниесін ашып, жан дүниесін емдеп, физиологиясының ауруларын, физиологиялық аурулардың емделуіне себепкер бола беріңіз. Жалпы психосоматологтың негізгі мынау қағидасы клиентті Алланың құлы деп қабылдап, и оны өзін Аллаға жақындатуға себепкер болу ғой. Сөйтіп-сөйтіп мыңдаған адамдардың жүрегіне Алланың нұрын кіргізуге себепкер болуға тілектеспін. Аллаға шүкір. Сізге негізі жалпы үлкен алғыс айтқым келеді. Осы Қазақстанда деп айта аламын, сіздей әлі ұстаз өйтіп үйретіп атқан адам жоқ. Тура сіз сияқты, мұны осы психосоматологты үйретіп атсыз, бірінші осылай халыққа беріп жатсыздар. Оны қолданып оқу керек, үйренуіміз керек мысалда. Ондай қазір мен әлі көрген жоқпын бұндай марафондар өткізіп атқан адамдарды мысалы. Қалай емді, оның алгоритмдерді бәрі бере бермейтін мысалы. Сіз соның бәрін беріп тұрсыз, оқытып, үйретіп, өз-өздеріңе психолог бол деп тұрсыздар ғой. Өзің жұмыс жаса, қармақ беріп тұрсыз былайша айтқанда, нан тауып жейсің деп мысалы. Оның бүкіл әдісін үйретіп тұрсыз. Мысалы, одан артық не керек енді халыққа ол? Алла разы болсын сізге сондай осындай нәрсені үйретіп атқансын. Амин. Валерий Синельников бар ғой бізде Москвада мені әйдік. Возлюби болезнь свою деп ген кітабы бар, оны бәрі білесіздер. Вот сол кісіні көріңізде, біздің Қазақстаннан осы кісіні көріңізде, мен всегда айтам. Ол кісінің тура алгоритмін, оқыған білімін бәрін сіз бізге қазақша түсіндіріп жеткізіп отырсыздар қазақтың аудиториясына. Иә, өзіміздің менталитетке сәйкес. Ислам. Иә, өзіміздің менталитет. Иә. Ешқайда барудың қажеті жоқ шетел асып мысалы. Осы жерде өзімізде де бәрін солай емдеуге болады рет-ретімен. Шетелден оқуға болады, бірақ бұл жерде фильтр болмаса, менталитетке байланысты, жаңа шариғатқа байланысты, салт-дәстүрімізге байланысты, сол жақтың менталитеті, жаңағы діні, ділі кіріп кетуі мүмкін. Иә. Вот, сондықтан именно онда біз ескереміз курс барысында. Өйткені біздің менталитет бәрібір де ол түркі тілдес халық болғаннан кейін, дініміз ислам болғаннан кейін. Діни тұрғыда, иә. Сондықтан оны да біз ескереміз. И анау ниеттен бастаймыз ғой өзі. Алғашқы сабақтар сол ниеттен басталады. И шын мәнінде сол ниетті дұрыс қойғаннан кейін байқайсыз ба? Өте жеңіл өтеді. Өте жеңіл өтеді. Иә. А ниет қоймасақ басында ауыр өтеді. Иә. Шатасу болады. Иә. Алла разы болсын Айнұр ханым, көп көп рахмет. Астанаға дұғай сәлем.
Астананың рахмет, алла біраз разы болсын сізге адамдардың де. мынау жүректерін нұрландыруға себепкер болыңыз. Амин, амин. Алдағы уақытта талай кездесеміз деп ойлаймын. Алдымызда енді иншалла форум, келесі екінші топты бітіргендер тоже форум жасаймыз ғой. Сол кезде келіп сіздер де форумға келеміз, қатысуларыңызды сұраймын. Өйткені психосоматологтар клубы құрылды бізде. Сіздер алғашқы мүшелестер ғой енді. Қандай тілегіңіз бар екінші топ қатысушыларына? Мен қатысушыларға айтар едім, осы жерге келіп осындай оқуды тыңдап, осы ұстазым мені қазір психосоматиканы тыңдап отырғаныңыздардың өзі жетістік. Ол жайдан жай емес, оның өзі бір белгі сіздерге. Мүмкін Алла Тағала осы арқылы сіздерге бір белгі беріп жатыр. Оқы, біл, дамы, өз мәселеңді шеш деп. Может, осы адам арқылы бір бізге Алла беріп жатқан шығар. Өйткені мен де өзімнің бір мәселем шешілмей жүрген кезде Алланың қалауымен осы ұстазды кездестірдім. Случайно осылай оқып қалдым да. Аллаға сансыз шүкір, міне 5 жылда мен қаншама өзгеріс болдым. Құдайға шүкір, міне намазымыз бар, қажылыққа барып келдім Алланың қалауымен осы кісіні оқып, мысалы сабағында. Мысалы рухани байлық, қаншама құндылықтар алдық мысалы. Аллаға шүкір, көп мәселелерімді шештім. Сондықтан да сәттілік тілеймін. Ол мынау бұл оқуға төлеген ақшаларыңыз ол мынандай білімді ондай ақша тұрмайды негізінде. Былай, сіз қанша төледіңіз Айнұр ханым? 450 мың ба? 400. Иә. Иә. Сіз марафоншы болғаннан кейін сізге тағы да скидка берілді ғой. Мен барлық сіздің марафондарыңызға қатысып келе жатырмын осы күнге дейін, иә, барлық. Иә, скидка болды бізге. 450 мың теңге ақталды ма? Ақталды. Ол 400 миллион теңге өзіңе өмір бақи, ол оны даже айтуға даже ол баға айтқым да келмейді ол ақша туралы шын айтқанда. Ол бұндай білімді біз 4 жыл 5 жыл оқып біреулер аламайды мысалы. Сіз сондай бәрін үйретіп өзіңіз бізбен сабаққа қатысып отырып бәрін түсіндіріп жазғызып көрсетіп енді только бәрін бердіңіз ғой былай қарағанда. Еще сақталып ары қарай енді еще сақталып қалады оның бәрі. Иә, жақсы. Айнұр ханым, алла разы болсын, сәттілік. Рахмет бөліскеніңізге. Жақсы жақсы ақпараттармен, инсайттармен бөлістіңіз. Қаншама адамға ол пайдалы болады деп ойлаймын. Дұғай сәлем. Сау болыңыздар. Рахмет. Сау болыңыздар. Жақсы. Айнұр ханым, көп рахмет, алла разы болсын тағы да. Так, көрген сайын эфирдің өзінің біраз білім алып жатырмыз дейді. Ой, тамаша тамаша. Иә, сол пайдалы, көбірек пайдалы, мәнді, мағыналы және практикаға толықлыға тырсамыз. Себебі сол. Окей. Бар ма сұрақтарыңыз курсқа байланысты? Бұл жаңа курс. Бұл ПСП деген сөз. Психосоматолог практик деген сөз. Екінші томымыз басталады. Бұл томымыз иншаалла 10 қарашада басталады, бірақ скидка 27 қазанға дейін болады. Осы айдың 27 қазанға дейін ғана скидка беріп отырмыз. Одан кейін не жеңілдік болмайды. Жеңілдік болмайды жандарым сол. Қандай жеңілдік? То есть бұл курстың бағасы негізі 700 мың теңге. 700 мың теңге. Бірақ скидкімен 499 мың теңге. 499 мың теңге. Егер сіз марафоншы болсаңыз, егер сіз біздің шәкірт болсаңыз, онда сізге тағы да 10% скидкі береміз. То есть 450 мыңға алуға болады. 700 мыңнан 450 мыңға алуға болады. Бұл 27 қазанға дейін болады акциямыз. Одан кейін скидка болмайды. 12 айға қазір бөліп төлеу бар. 12 айға бөліп төлеу бар. Егер қазір брон жасап қойсаңыз, келесі айдың басында 24 айға бөліп төлеу бар. 3 күнге қосылады 24 айға бөліп төлеу. Вот. Соны алуға болады. Окей? Курстың мерзімі 3 ай. 3 ай өтеді. Аптасына 2 күн сабақ болады. 2 сағаттан. Бейсенбі кешке 2 сағат,
жексенбі таңертең 2 сағат болды. Болды. Так. 12 ай оқиды. Жоқ, 12 айға бөл төлеу бар. 12 айымыз 3 ай ғана оқимыз. 140 мың деген не ол? 140 мың теңге ол 120 күн марафон курсы. Ол жерде біз психосоматолог ретінде үйретпейміз. Ол жерде сіз өзіңізбен жұмыс жасайсыз. Бірақ ол жерде ешқандай мамандық үйретілмейді. Оқу 3 ай болады. Астана қаласында кімде қандай мәселе бар, маған хабарласуға болады. Міне Айнура ханым жазып отыр ма жерге, жазылсаңыздар болады. Парақшасын, телефон нөмірін 8702-025-3886. Осыны скриншоттап алсаңыздар, кім Астана қаласынан осы кісіге хабарласып жазсаңыздар, жеке қабылдауына жазылсаңыздар болады. Біздің сертификатты алған шәкірттеріміз, то есть біздің сертификат алған шәкірттерімізге толығымен сенім білдіріп, олардың жеке терапиясынан өтсеңіздер болады, құдай қаласа. Қалай брондаймыз? Төменде нөмір көрсетіп қойдым, міне 8707-679-8140. Қамшат ханым осы нөмірге WhatsApp-қа жазсаңыздар, толық ақпарат береді. Брондау, тіркелу бойынша. Орындар азайып жатыр, біз алдында айтқан болатынбыз, екінші потокқа максимум 50 адам ғана қабылдаймыз деп. Максимум. Өйткені бұл жерде мен тікелей жұмыс жасаймын, өзім жұмыс жасаймын әр адаммен. Я куратор да болады, бақыттап отыратын, бақылап отыратын. Бірақ бұл жерде сабақты тікелей мен өзім өткіземін, зум эфир болады. Зумда кәдімгідей практика жасаймын. Мына жерде былай, мына жерде былай деп бір-бірімізден практика жасаймыз. Тіпті курс барысында өзіңіздің запростарыңызды, проблемаларыңыздың себептерін өңдей аласыз. Денсаулық бойынша, қаржы бойынша, иә, соның өзі өтеп тастайды да негізі курстың құнын. Түсіндіре алдым ба? И курс барысында мен сіздерге үйретемін, клиенттерді қалай тартамыз, клиенттермен қалай жұмыс жасаймыз. Иә? Алғашқы ақшаны, алғашқы бағаны қалай қоямыз, онлайн қалай жұмыс жасаймыз, офлайн қалай жұмыс жасаймыз, иә? Қалай келісеміз, қалай отзыв аламыз, оның барлығын адан яға дейін үйретемін. Үйретемін, иншалла. Мен бірінші дистанцияны ғана бітірдім, ПСП-ні оқи берсе бола ма? Әрине болады, әрине болады. Марафон оқымаған болсаңыз да, оқысаңыз болады. Ол міндет түрде шарт жоқ, курсты оқымасаң, бұны оқымайсың деген. Біздің шәкірт болмасаң оқымайсың деген. Өйткені бірінші лекте біздің курста мүлдем оқымаған кісілер болды. Олар алып шықты, емтиханнан өтті, сертификат алды. Сонымен бізде екі баға бар. Біреуі про тариф. Про ол жаңа 499 мың теңге. VIP тариф миллион... Так, миллион... 400... Миллион 400 мың теңге. VIP тариф бұл жерде қосымшат тағы да екі сабақ қосылады. Сосын жеке брендинг қосылады бұл жерде. Менің коучингтік сабақтарым қосылады бұл жерде. Вот, және емтиханнан өтпей-ақ сертификат алу мүмкіндігі бар. Егер әрине менің айтқандарымды істеп жүрсе. Расрочканың үстіне қосыла ма ұстаз дейді? Жоқ. Қандай баға? Сол бағаны 12 айға бөліп тастайды, болды. 12 айға 0%-пен алуға болады. Немесе 3 айға бөліп төлеп қатыссаңыз да болады. 3 айға бөліп төлеп қатыссаңыз да болады. Өз-өзімді емдеу үшін өте жақсы. Қырғызстаннан мына бізге тіркелді жақында Айгүл ханым, қателеспесем. Емтиханнан өте алмаса сертификат беріле ма? Жоқ, емтиханнан өте алмасаң сертификат бермейміз. Бірақ емтиханға алдын-ала дайындалу үшін сол сабақтар бойынша, өткен тақырыптар бойынша ғана сұрақтар болады. Айдаладан алмаймыз сұрақтарды. Емтиханда қатты қатал боламыз деп те айтпаймын. Өткен тақырып бойынша ғана сұраймын, болды.
Бір ай оқып, ары қарай міндет түрде оқу жетпе, жаным ау, әрине. Бір айда сіз толық бітірмейсіз, бір айда көп нәрсе үйренбейсіз. Толығымен үш ай. Үш айды оқу қажет, өте маңызды бұл. Жақсы. Қалған ақпараттарды осы Инстаграмда шапка, профиль шапкасында сілтеме тұр. Сол сілтемеге кірсеңіз, осы курстың сайтына түсесіз, сол жерде толық ақпарат бар. Немесе төменде жазып қоямын. 8707-679-8140. Осы нөмірге WhatsApp-қа жазсаңыз, дәл қазір өз орныңызды брондай аласыз. Окей. Жақсы, сау болыңыздар. Бізге ниетпен Алмас Ақын, сіздерге көп-көп рахмет. Аспазан ауырып жүрген достарыңыз, таныстарыңыз, туыстарыңыз болса, бүгінгі сабақты жіберіп қоюларыңызды сұраймын. Немесе 10-15 адамға осы бүгінгі сабағымызды репост жасап, отправить етіп, жіберіп қоюларыңызды сұраймын. Мүмкін оларға да пайдасы тиіп қалар. Сәттілік!